14 жаска толган балаларга арналган. Көр өлкенің өз идары өз жұмысын жалғастырады. Көрермен ассаламу алейкум. Елге қызмет хабары эфирде. Бүгінгі хабарымыздың тақырыбы мемлекеттік қызметші ел айнасы деп аталады. Студия қонағымен таныстыра рұқсат етіңіздер. Төлеуғалиева Гүлзайда Бектұрқызы, Маңғыстау облысының мәдениет, архивтер және құжаттама басқармасы басшысының мәдениет мәселелері жөніндегі орынбасары. Енді Гүлзайда Бектұрқызы, қош көрдік. Енді сұрақ бізден болсын, жауап сізден болсын, бастайық. Енді қазіргі таңда өзіңіз мына тер төгіп жүрген, еңбек етіп жүрген сала, яғни басқармадағы мемлекеттік қызмет түрінің қанша түрі көрсетіледі және де соның соған қайсысына сұраныс жоғары? Жалпы өткен жылды қалай қорытындыладыңыздар? Биыл жылдың өзінде қанша қызмет түрін көрсетіп үлгердіңіздер? Содан бастайық. Жақсы, рахмет сұрағыңызға. Енді мәдениет саласы жалпы өңірдің мәдениеті мен өнерін дамыту қызметін атқарады. Соның аясында көрсетілетін бізде мемлекеттік қызметтің төрт түрі бар. Атап айтқанда, олар мәдени құндылықтарды уақытша Қазақстаннан тыс жерге әкету құқығына куәлік беру деп аталады. Екіншісі, мемориалдық тақталарды орнатуға рұқсат беру деп аталады. Үшіншісі, көркем өнерпаздар ұжымдарына халықтық үлгілі атақтарын беруге өтінім қабылдау деп аталады. Төртіншісі, архивтік анықтамалар, архивтік құжаттардың көшірмелерін немесе архивтік үзінділер беру деп аталады. Мінекей осындай төрт мемлекеттік қызмет түрін көрсетеміз. Енді ары қарай таратып айтатын болсам, 2022 жылдың қорытындысы бойынша басқарма тарапынан жалпы саны 4243 мемлекеттік қызмет түрі көрсетілді. Оның ішінде жаңағы мәдениет құндылықтарды уақытша әкету құқығына куәлік беру бойынша 2 рет берілді. Мемориалдық тақталарды орнатуға рұқсат беру бойынша 9 рет қызмет түрі көрсетілді. Архивтік анықтамалар, архивтік құжаттардың көшірмелерін немесе архивтік үзінділер беру бойынша 4232. Өйткені архивтік анықтамалар, мына архивтік жаңа құжаттардың көшірмелерін беру деген бұл өте көп, күніге бірнеше сұранысқа жаңағы жауаптар беріліп жатады. Өйткені бұл өзіңіз білесіз, адамдар зейнеткерлік жасқа келіп зейнетке шығатын кезде олардың бүткіл еңбек жолынан жаңағы еңбек еткен мекемелерінің дәлелдеме құжаттары керек болады. Өйткені көптеген еңбек кітапшаларында кейбір жерлерде жұмыс жасаған кездеріндегі, сол кездердегі мысалға мөр дұрыс түспей қалған болады. Не болмаса приказ нөмірі дұрыс көрінбей қалған болады. Мекеме атауы дұрыс жазылмаған болады. Не болмаса ол мекемелер кезінде тарап кеткен, бірақ жаңағы атауы ауысып кеткен, кезінде жеке құжаттарын тапсырмаған бір сондай кездер, сондай тұстар көп болады. Сол кезде сондықтан да адамдар көбіне көп архивтен сол мәліметтерді алуға жүгінеді. Сондықтан қызмет, осы қызмет түрі бізде өте көп жүзеге асырылады. Енді мына жерде мынандай сұрақ туындайды. Сыбайлас жемқорлықпен күрес, ол енді өзінің өзектілігін жоғалтқан жоқ және жоғалтпайтыны да белгілі. Көбіне бұрындары жаңағыдай жаңағы қызмет алушы мен қызмет берушінің арасында байланыс болатын. Одан кейін біздер енді жаңағы сандық Қазақстан, жаңағы цифровой Қазақстан деп айтамыз ғой, яғни онлайн түрде қызмет алу, жалпы енді мейлінше жаңағы байланысты жою бойынша біраз үкіметтің тапсырмасы бар. Осы ретте жалпы
жемқор фактілерінің алдын алу болсын, жалпы сапалы қызмет көрсету, уақыт үнемдеу, ұзын сонар кезекке тұрмау, жаңа қағазбастылық, бюрократия, соның бәрін алдын алу бойынша енді мына ЭЦП деп айтамыз, кіріппенде қызмет көрсету. Осы жағы қалай болып жатыр? Жалпы онлайн қызмет түрі салыстырмалы түрде ол осы тұрады. Дұрыс айтасыз. Осы мына көрсетілетін 4 мемлекеттік қызметтің 4-і де бізде тегін біріншіден, екіншіден бұлардың барлығы да ЕГОФ арқылы. Азаматтардың өзінің жеке жаңағы кілті болуы арқылы сонымен запрос беріліп, сол запросқа жауаптар сол электронды түрде, барлығы электронды түрде. Автоматтандырылған жүйемен жүзеге асырылады. Енді кадр мәселесі қалай болып жатыр енді? Бір кездерде айтылып жүрді, осы кадр өте қиын, осы сала мәдениет саласында табу қиын, немесе жалақысы азғантай болғасын тұрақтамайды деген сияқты. Осы жағын қалай жеңіп келдіңіздер, жеңкелестер? Ол мәселе әлі де өзекті деп айтуға болады. Өйткені біздің өңіріміз, енді өзіңіз білесіз, былай қарағанда шалғай өңірлердің бірі. Және де біздің өңірімізде ондай үлкен мамандар дайындайтын, әсіресе өнер адамдарын дайындайтын, ондай жаңа өнер колледжімізден басқа бір түйір жаңағы Есенов атындағы инженерлік университетімізден басқа оқу орын жоқ қой. Сондықтан бізге тонау жоғарыдағы өнер институттарынан мамандар тартуға тура келеді. Өзіңіз білесіз, ол мамандарды 1-2 жылға тартқанмен де олар тұрақтамайды. Өйткені біріншіден жаңағы өзіңіз айтып отырған жалақының төмендігі әлі де бар. Қазіргі заман, қазіргі күнделікті қалай айтып отырады, адамның сұранысына толық қанағаттандыра алмайды жалақы қазіргі мысалға. Сондықтан да тұрақтамайды мамандар. Маман тұрақтамағаннан кейін әрине ол енді жұмыстың сапасына әсер етеді. Енді дегенмен соның барлығына да әртүрлі жолдармен, жылда мысалға облыс әкімінің гранты бөлінеді. Былтырғы жылы 15 грант бөлінді мысалға. Біздің жергілікті жердің, өзіміздің балалардың осы жерден оқу бітірген, мектеп бітірген балалар сол жоғарғы оқу орындарына грантпен түсіп, соны бітіргеннен кейін өзіміздің жерге оқуға маман ретінде бітіріп қайтып келуге. Мінекей былтырғы жылдың өзінде 15 грант бөлінді, оның алдыңғы жылдарда да осылай бөлініп келе жатыр. Биылда мінекей мектеп бітіретіндерге гранттар беріледі. Әртүрлі біздің өнер мәдениет саласындағы қажетті мамандарды біз ұсынамыз, соған байланысты гранттар беріліп, мамандарымыз ертең 4-5 жылда өзімізге қайтып келеді. Енді мына рухани жаңғыру, мәдени мұра деген сияқты небір мемлекеттің бағдарламалары бар ғой, олардың жүзеге асырылса қалай болып жатыр? Жалпы мына мәдениет саласында ауыз толтырып айтарлықтай соңғы мына жанға жағымды қандай жаңалықтарыңыз бар? Бөлісетін халықпен. Халықпен бөлісетін. Жалпы мәдениет, өнер саласындағы болып жатырған жаңалықтар, қаншама үлкен-үлкен шаралар, оның барлығы күні бүгінде халықтың көз алдында. Өйткені өзіңіз білесіз, қазір әлеуметтік желілер бар, өздеріңіз бар, мінекей телеарна, бұқаралық ақпарат құралдары бар, өзге де солар арқылы жарияланып отыр. Мысалға биылғы жылдың өзінде ертеңгі айтып кетуге болады, республикалық болайын деп жатырған үлкен ақындар айтсын. Одан бөлек мына Маңғыстау облысы мен Ақтау қаласының биыл мерейлі даталары ғой енді мереке. Маңғыстау облысына 50 жыл, Ақтау қаласына 60 жыл. Мінекей сол мерекелердің аясында өтетін көптеген үлкен шаралар бар. Оның бәрі күнделікті кәдімгі неге жарияланып отыр. Біздің мәдениет басқармасының әлеуметтік Facebook-тағы, Instagram-тағы парақшаларына жарияланып жатыр. Былай да жарияланып жатыр. Енді республикалық айтысты айттым. Одан бөлек анау үлкен былтырғы жылы Маңғыстау жұлдыздары өтті. Ол жыл 2 жылда бір ұйымдастырылады. Биылғы жылы сонымен қатар
Biz жаңағы күн перзентimiz деген үлкен халықаралық фестиваль ертең 42-те 42 айында болады. Онан бөлек жыршылардың үлкен сайысы келе жатыр алдымызда. Енді өзіңіз білесіз, ертең мінекі 1 май Халықтар бірлігі күнінен басталады шара деген. Содан басталып 1 мамыр күні анау достық үйінің алдында үлкен шара өтеді. Онан кейін таңертең ол. Онан кейін кеште теңіз жағалауында үлкен концерттік бағдарлама. Онан кейін 7 мамырда тағы да сол орталық көшеде үлкен шара сарбаздар сап түзейді. Олардың жаңағы шарасы солай тағызын тағы жалғаса береді енді ондай шараларымыз көп. Енді жаз мезгілінде қандай шаралар өтеді деп күтілуде? Жаз енді оны ескеретін шығарсыз, көбі демалысқа кетеді. Жаз мезгілінде халықаралық деңгейде жобалар бар. Жаз мезгілінде арнайы ертең бағдарламаларымыз құрылады. Біздің жаз бойына теңіз жағасында біздің өзіміздің барлық өнер коллективтері кезек-кезекпен арнайы кесте бойынша қаланың теңіз жағалауында анау микрорайондардағы алаңдарда өнер көрсететін болады. Енді мына әдеп жөніндегі уәкіл деген бар, иә, ол институт сондай құрылды. Мәселен, қызмет алушы келді, оған былайша айтқанда бір дөрекі сөйледі, немесе бір сапасыз қызмет көрсетті, сосын оның көңілі толмай бірінші кезекте жаңағы басшылыққа барады, оның ішінде жаңағы мемлекет қызметшілердің тәртібін қарау жөніндегі мына әдеп жөніндегі уәкіл. Енді осы туралы да бір екі ақпарат берсе кетсеңіз, жалпы өткен жылы болсын, жыл басынан болсын, арыз-шағымдар түсті ме жалпы мемлекет қызметшілердің қызметіне, өзіңіз жетекшілік ететін басқармада? Жоқ, ондай болған жоқ. Демек барлығы көңіл толады? Толып жатқан жоқ. Енді бірақ түсіндіру жұмыстар жүргізіп жатырсыз. Көңілі толмаса онда адамдар жазып келеді ғой. Көңілі толып жатқан шығар, ешкім ондай бізге сыртымыздан арыз я болмаса ештеңе айтып отырған я болмаса біздің қызметкер именно біздің қызметкерлеріміздің тарапынан ондай дөрекіліктер болды деген мәлімет жоқ. Мәліметтер болған жоқ. Болмай қойсын. Ал жалпы мемлекеттік қызметшілеріміздің арасында бұл жұмыстар ұдайы жүргізіліп отырады. Айтылып, түсіндіріліп, иә. Барлығының өзінің ережелері бар ғой. Мемлекеттік қызметті көрсетудің барлығының ережелері бар. Өзінің кәдімгі белгіленген, бекітілген сол ережелердің шеңберінде ғана. Енді заңдылықтар мен тәртіптер дейсіз ғой. Дұрыс. Жаңа сіз айттыңыз, енді 4 қызмет түрі көрсетіледі. Соның бірі жаңа мемориалдық тақталарды орнатуға рұқсат беру, қызмет түрін көрсету ережесі қалай өзі? Қалай ол жүзеге асырылады? Тәртібі қалай? Не істеу керек? Жалпы мемориалдық тақта деген кімдерге орнатылады? Мемориалдық тақтаны орнатудың өзінің оған ол кімдерге орнатылу керек деген оның да өзінің белгілі конкреттелген бекітілген ережесі, қағидасы бар өзінің. Ол да мемлекетті мемориалдық тақта орнатылатын тұлға ол тарихи танымал, тарихи тұлға болу. Немесе белгілі бір осы өлкеге бүткіл Қазақстан Республикасына танымал тұлға, еңбегі сіңген сондай адамдарға. Немесе анау Отан соғысының кезінде Лотан соғысына қатысып сонда үлкен жаңағы Лотан соғысына қатысып Лотан соғысының ардагері я болмаса Лотан соғысының қатысушысы дейік па сондай кәдімгі бір еңбек сіңірген сондай тұлғалар болу қажет. Ондай тұлғаларға мемориалдық тақта жалпы қазір тапсырыс қанша мысалы сұраныс деп айтамыз ғой мысалы. Енді мемориалдық тақта орнатуға былтырғы жылы 9 бұл. Биылғы жылдың өзінде бұл осы жылдың басынан 2-іне ма берілді. Ал енді келісім бермеген кездер болды ма? Келісім бермеген кезде ол арнайы комиссия бар. Сол арнайы комиссияда қаралады. Арнайы комиссияда қаралған кезде комиссия қалай оны шешімін береді, оң шешімін немесе
жаңағы қолдау емесе қолдамау деген несі болады өзінің шешімі. Түсінді. Соған байланысты беріледі. Иә. Енді мына мүмкіндік шектеулі жандарға кітапханада қандай жағдайлар жасалған? Жалпы мәселен, мына көзі нашар көретін балалар кітапханаға барып кітап оқи ала ма? Оларға мүмкіндік жасалған ба? Қандай? Кітапханаларда бізде арнайы сол жаңағы сіз айтып отырған көзі нашар көретін балаларға арналған кітапхананың ішінде біздің облыстық мына Хабибулла Садиқов атындағы кітапхананың ішінде сол көзі нашар көретін адамдарға арналған бөлім бар. Бөлек кітапхана деп айтуға болады. Yeah. Солардың кітапханасы. Mm-hmm. Ол арнайы құрылғылармен жабдықталған. Mm-hmm. Ол жерге баратын адамдар өте енді өте көп деп айтпайын, бірақ кәдімгі күнделікті барып балалар да өзінің бір аудиториясы бар. Иә, өзінің аудиториясы бар. Оның ішінде балалар да бар. Барып жаңағы арнайы құрылғылар арқылы өздерінің қалаған кітаптарын оқып, сол жерде уақыттарын өткізе алады. Ондай құрылғыларды алуға арнайы кәдімгі үкімет тарапынан мына бюджеттен ақша бөлініп, сондай арнайы жасақталған кабинеттер бар. Жоғарыда басқарма тарапынан көрсетілген мемлекеттік қызметтердің ішінен мәдени құндылықтарды уақытша әкету құқығына куәлік беру қызмет түрін атап өткеніңізді білем. Енді осы мемлекеттік қызметті көрсету барысы туралы кеңінен айтып берсеңіз. Мәдени құндылықтарды уақытша әкету құқығына куәлік беру деген ол жаңа алдында айтып кеттім. Бұл да тегін көрсетілетін қызмет түрі. Мемлекеттік қызмет түрі тегін негізде көрсетіледі және ол мынадай жаңа ЕГОВ, КЗ электрондық үкімет веб-порталдары арқылы іске асырылады. Бұл қызмет түрі де толық автоматтандырылған. Мемлекеттік көрсетілетін қызметті көрсетудің мерзімі 5 күн, 5 жұмыс күні. Ал егер ұсынылған құжаттар толық емес болған жағдайда, немесе жаңағы толық еместігі жөнінен кері қайтару, отказ дейді ғой, әрі қараудан бас тарту болған жағдайда 2 жұмыс күнінде қайтарылады. Жалпы мемлекеттік қызметті көрсету үшін бұл көрсету үшін именно осы мемлекеттік қызмет түрін көрсету үшін талап етілетін құжаттарды айтып кететін болсам, бұл көрсетілетін қызметті алушының электрондық цифрлық қолтаңбасымен куәландырылған жаңағы құжат нысанындағы өтініші болуы, уақытша әкетілейін деп жатқан мәдени құндылықтар ретінде қаралатын заттың меншік құқығын растайтын құжаттардың электрондық көшірмелерінің болуы, заттардың орналасу мақсаты мен шарттары туралы келісім шарттардың электрондық көшірмесі болуы, сараптамаға жататын заттың беттік және сыртқы жақұттары көрсетілген электрондық түрлі түсті фотосуреттері, заңды тұлғалар үшін сұрау салуға қоса тіркелетін уақытша әкету кезеңіне мәдени құндылықтардың сақталуы үшін белгілі бір адамға жауапкершілік жүктеу туралы ұйым басшысы бұйрығының электрондық көшірмесі. Міне осы құжаттар түгел болған жағдайда бұл ешқандай жаңағы кері қайтарусыз қызмет түрі алынатын болады. Енді бір айта кететін, бұл жерде мәдени құндылықтарға уақытша әкету дегенге былай қарағанда былай қарапайым адам түсінбеуі мүмкін. Бұл не деген сөз? Бұл көбіне мысалға бізде музейде экспонаттар бар. Көп деген. Сол экспонаттарды мысалға Өзбекстан еліне, е болмаса Түркменстан еліне, қалай болғанда да Қазақстаннан тысқары шығаратын болсақ, апарамыз ғой біздер мынандай үлкен шараларға көрме апарамыз. Вот сол көрме апаратын кездерде жаңағы экспонаттардың барлығы ол тектен тек жайдан жай өткізілмейді. Шекарадан былай. Сондықтан осындай дүниелердің барлығы жаңағы мына мемлекеттік қызметтерді көрсету қағидасымен жүзеге асырылады. Яғни құжаттардың сүйемелдеуі. Ал сондай ақ жеке адамда егерде сіз өзіңіз бір жалпы мәдени құндылыққа жататын ескі бір дүниені алып жүретін болсаңыз, оны сіз шетелге біреуге алып баратын болсаңыз, оны сіз өткізе алмайсыз. Өйткені оны біріншіден сіз жаңағыдай осы мемлекеттік қызмет түріне жүгініп, сіз оны
Егер де өзіңіздің жеке дүнияңыз болса, оның авторлық құқығыңызды дәлелдейтін құжаттарыңызбен болса, жаңағы рұқсатты аласыз. Содан кейін барып ол өткізіледі. Түсінтейін, мына өзіңізге белгілі Маңғыстау өлкесі аспан асты мұражайы болып табылады. Осы орайда облыс көлемінде тарих және мәдениет ескерткіштерін сақтау жөнінде қандай іс-шаралар атқарылып жатыр? Енді былтырғы жылы бізде бір объектіге археологиялық қазба жұмыстары, үш объектіге реставрация жұмыстары жүргізілді. Мына Арал Каспий өңірінің сауда жолдары Қарақабақ қалашығы деген жоба бар. Сол жобаның аясында археологиялық зерттеу жүргізу үшін кәдімгі арнайы жергілікті бюджеттен қаржы бөлініп, Қарақабақ қалашығына археологиялық қазба жұмыстары жүргізілді. Оның кейін Маңғыстау ауданындағы Онды ауылының оңтүстік шығысында орналасқан 16-17 ғасырлардағы қарауыл күмбет қорымы деген бар. Сол қарауыл күмбет қорымына және Түпқараған ауданында орналасқан шіркеу бар. Сол ескі, сол шіркеулерге қалпына келтіру жұмыстары жүргізілді. Сондай ақ Түпқараған ауданында орналасқан төменгі Түпқараған маягі деген бар. Жоғарғы Түпқараған маягі деген кәдімгі тарихи мәдени ескерткіш ретінде сақтауға, қорғауға алынған осындай орындар бар. Бұларға да жергілікті бюджеттен ақша қаралып, 22 жылы жөндеу, реставрациялау жұмыстары басталып, оның аяқталуы 23 жылдың осы соңына жоспарланып отыр. Бұдан бөлек 2023 жылға Марғұлан атындағы археология институты қаражаты есебінен Қарақабақ қалашығына қазір археологиялық қазба жұмыстары жүргізіліп жатыр. Биылғы жылы. Сонымен қатар биыл министрлік, Қазақстан Республикасының мәдениет министрлігі тарапынан республикалық деңгейде қорғауда тұрған Маңғыстау ауданындағы Сисем ата, Уәли қорымдарына реставрация жүргізу жоспарланып отыр. Биылғы жылға. Енді Маңғыстау өңірінің 50 жылдығы, Ақтау қаласының 60 жылдығын мерекелеп өту аясындағы өткізілетін жоспарланған шаралар туралы да айтып өтсеңіз. Дұрыс айтасың, биыл енді біздің өңіріміз үшін үлкен сондай мерейлі шаралар өтетін жыл, өйткені Маңғыстау облысына 50 жыл, Ақтау қаласына 60 жыл құрылғандарына. Осындай атаулы даталар аясында жаңа бастап кезде басында да айтып кеттім. Мына Майлы Қиян Маңғыстау деген республикалық ақындар айтысы болайын деп жатыр. Ол мінекей осы май айының ертең 28-29-ында. Одан кейін 42 айының 7-11 аралығында балалар мен жасөспірімдер арасында біз күн перзентіміз халықаралық фестиваль өтейін деп жатыр. Одан бөлек шілде айында аймақтық жыршылар кеші ұйымдастырылады. Тағы да күз айларында, яғни тамыз 42 айларында ақын сазгер Қайып Қорабайұлының 170 жылдығы аясында республикалық ән дария дәстүрлі әншілер конкурсы және осы дәстүрлі әншілер конкурсы, сондай ақ тағы да басқа ірі шаралар ұйымдастырылады. Жоспарланып отыр. Енді үстіміздегі жылы өңірімізде қандай танымал тұлғалардың шығармашылық кештерін өткізу жоспарланған? Енді дәл қазір бізде осы бүгін кешегі күннен бастап біздің өңірімізде өңіріміздің және аудан ауылдарын аралап өзінің өнерімен халықты сусындатып жүрген Қазақстанның еңбек сіңірген қызметкері Елена Әбдіқалықова деген өнер қайраткері қазір елімізде кеше Жетібайда болды, бүгін өзінде барлық ауылдарды, аудандарды аралайды. Одан бөлек 4 мамыр күні Жаңа Өзен қаласы Мұнайшы мәдениет үйінде және 5 мамыр күні Ақтау қаласы Абай атындағы мәдени демалыс кешенінде мемлекеттік және қоғам қайраткері Қазақстанның еңбек сіңірген артисі, Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері, Дарын мемлекеттік сыйлығының иегері, әнші, актер Нұрлан Өнербаевтың шығармашылық кеші ұйымдастырылады. Одан бөлек 3 мамыр күні өзіңіз білесіз, анау Жамбыл Дүйсенов деген вундеркинг деп айтуға болады. Кішкентай кезден бала Жамбыл ақын Жамбыл
деген сол жігіттің, сол азаматтың осы өңірімізге келу сапары 3-ші мамыр күні Абай атындағы мәдениет сарайында өнер көрсетеді. Одан бөлек 12-ші мамыр күні Айгүл Келшібаеваның шығармашылық кеші ұйымдастырылады. Күні кеше өткен білесіз анау елімізге белгілі өнер қайраткері Бегендіков Жалғасбек деген дирижер, үлкен мықты дирижершы, дирижер азаматтың осында несі болды. Кеші шығармашылық болып өтті. Сондай-сондай жоспарлар бар. Театрда мінекей Астананың жастар театры өнер көрсетіп, мінекей неше күннен бері олар деген осы жерде біздің драма театрының облыстық драма театрымызда өнер көрсетіп 4 күн бойына бүгін аяқтап жатыр. Өткенде республикаға танымал Қазақстан Республикасының салтанат би ансамблі келіп өнер көрсетіп кетті. Мінекей осындай үлкен ауыз толтырылып айтады. Керемет жаңалықтарыңыз көп екен. Енді не айтамыз? Осында жаңалықтардың жаршысы болып жүре беріңіздер. Гүзайда Бектұрқызы, сізге көп-көп рахмет. Уақыт тауып, мемлекеттік қызметшінің енді уақыты аз ғой. Дегенмен соған қарамастан түрлі жиналыстар бар, басқосулар бар, кездесулер бар деген сияқты. Соған қарамастан келіп өзіңіздің осы саладағы соңғы жаңалықтарыңызбен бөлістіңіз. Енді сұрақ көп, әрине барлығын бір хабарға сыйғызу мүмкін емес, бізге берілген уақытта шектеулі. Сондықтан ойлаймын, енді қалған қойылмай қалған сұрақтарды тағы бірде басқа да хабарларымызда айтып береді деп. Жұмысыңыз жемісті болсын, абыройлы болыңыз, рахмет көп. Қадірлі телекөрермендер, осымен елге қызмет хабарын кезек санын аяқтаймыз. Эфирде келесі жүздескенше аман сау болыңыздар.